Тарасай аудандығы Үшқоңыр үстіртінің етегінде көшпенділер өмірінен сыр шертетін этнофестиваль басталды. Оған әлемнің 26 елінің өкілдері қатысып жатыр. Бір аптаға созылатын шарада шетелдік меймандарға қазақ халқының тарихи мұрасы және мәдениеті таныстырылады. Көшпелі өмір қазақ этнографиясының негізі. Ата-бабамыз ежелден жаз жайлау күз-күзеуде қыста-қыстауға жайғасып көшіп қонып жүрген. Бұл жайдан жай емес, мал жайылыммен тұрақтың қамы. Әрі мезгіл сайын қоныстанудың өз ерекшелігі бар. Аман көріскенге қуанып, той-тойлайды. Ұлттық ойындар дәріптеледі. Көкпар, аударыспақ, бәйге, қыз қуу, жамбат осынды жарыстар ұйымдастырылып, арқа-жарқа болады. Этнофестиваль ұйымдастырушылары осы дәстүрлерді бүге-шігесіне дейін орындап, жан-жақты көрсетуге тырысты. Қонақжайлық қазақ халқына тән қасиет. Күтпеген жерден келіп түсетін мейманды құдай қонақ деп қабылдайтын болған. Бұл дәстүр қазір де бар. Барасын алдына тосып, дәмдісі мен тәттісін ұсынады. Ерекше ілтипат көрсетіп, жолаушының жайын табуға жағдай жасайды. Одан кейін тарту таралғысымен ұзақ жолға шығарып салатын болған. Это фестиваль традиционных ремесел кочевников. Первый день. Сегодня открытие. Бұл фестиваль көшпенділердің қол өнерін айшықтайтын шара. Бүгін бірінші күн шараның ашылу салтанаты өтіп жатыр. Алдағы апта бойы атқарылар жұмыстар жоспары құрылды. Меніңше көбісі көшпенділер тұрмысы жайлы көп біле бермейді. Біз бүгін көші-қонның не екенін көрсетуге тырысып жатырмыз. Киіз үй көшпенділердің негізгі тұрағы, сондықтан қазақ халқы оның іші сыртының безендірілуіне ерекше мән берген. Қанатына сай түңдігімен үзігін туырлығын басып, шиін тоқитын болған. Текемет кілемі, сырмақ алашасы тағы бар. Оған ішкі жиһазымен ыдыс аяғын көрпе жастығын қосыңыз. Жүн мен тері, ағаш пен металдардан жасалған қолөнер бұйымдары қажырлы еңбекті, талмас төзімділікті қажет етеді. Киіз үйге сәндік сәнін көрсетеді, киіз үйдің барлық болмыс пішінін көрсетеді. Қазақта мынандай сөз бар ғой. Қанға бергісіз қараша бар, кілемге бергісіз алаша бар дейді. Сол алашамыз да осылай тоқылады. Міне алашаның өрнегі. Енді осы өрнек арқылы барлығын былай кесінділерді бөліп-бөліп, оны құрап, үлкен алаша тоқимыз. Сол алашаны тұс алаша дейді, жерге төсейтін алаша дейді, екі түрлі алаша болады. Этномереке аясында көшпенділердің зергерлік бұйым жасау әдістері таныстырылды. Шеберлер мұнда келушілерге түрлі асыл металды өңдеп, қорыту тәсілін көрсетті. Дайын әшекейлерді көрмеге қойып, көпшілік назарын ауысынды. Сақтың қалпағы, соның біз барынша келдіріп, осында қалпақтарды жасаймыз. Қалпақтарымыз және бүкіл мұна этноцентрдің жігіттерін, киімдерін тігіп, теріден де және матадан да біз сөйтіп оларды киіндіріп, тігіп жатырмыз дегенде. Жауынгерлік өнер бес қарумен атап зелі. Меймандар қызыққан ең керемет көрініс болды. Яғни садақ ату, ат жарыстар мен шайқас өнерінің небір үлгілері көрсетіліп, фестивальге ерекше көрік берді. Айта кетейік, шара бір апта бойы жалғаспақ. Шетелдік меймандар ертедегі қолөнершілердің сырларымен терең таныса отырып, шеберлік сыныптарынан дәріс алатын болады. Яғни керамика, темір, тері және жүннен жасалатын бұйымдарды әзірлеу технологиясын үйренбек. Амина Құдайберген, Алексей Цой, Аманжол Жонкежев, Жетісу арнасы, Қарасай ауданынан.